Наурыз мейрамында салт дәстүрлер салтанат құрат десек артық айтқандық емес. Әсіресе бала тәрбиесіне байланысты мәні мен маңызы зор әдет ғұрыптарға ерекше мән беріледі. 9 күн бойы тойланатын ұлық мейрамының бүгінгі атауы балалар күні. Осыған орай облыстық тарихи өлкетану музейінде бесікке салу рәсімі көрсетілді. Бәріміз бесікте өстік, әже әлдейін тыңдап өстік. Батысқа қанша еліктегенімізбен бесікті тербететін ана, жылы ұясында тербелетін бала барда, киелі құндылығымыз ешқашан жоғалмайды. Музейде емес, әр әулетте бесік болғаны керемет емес пе? Ал сәби тәрбиесі мен мінез құлқын қалыптастыруда бесік жырының орны мүлде бөлек. Әлди, ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем, жылама бөпем, жылама, жілік шағып берейін. Киелі бесік қой, бесік дегеніміз. Бұны құдағаймаған салдырып, өсіп өнсін деп, кейін азаматша болып өссін деп, ардақты аналардың жолын жалғасын деп, өсіп өнсін деп, бұл бесік деген киелі дұштымасын көрсетіп, бесікке салу рәсімі маған тиіп жатыр. Кішкентайымыздың бауы берік болып, үлкен азаматша өсіп өне берсін. Ең қызығы бұл тойда тұштыманың үйлестірілуі. Түбектің тесігінен қолын тосқандарға тәттілер таратылып, бесік аластаған соң ауылдың қадірменді анасы сәбиді баппен бөлейді. Үлкендер батасын беріп, баланың ер жетуіне, ананың үбірлі шүбірлі болуына тілектестік білдіреді. Бесікке арнайы үлкен рәсіммен, дәстүрмен салатын болған әулеттің анасы өзі құрмет тұтқан, ардақты жолы болған, өскен, көктеп көгерген, ардақты бір күйеу анаға арнайы кестіреді, яғни сол кісінің жолын берсін деп. Бұл дәстүр екі ел арасындағы байланысты нығайтады. Бұл дәстүр балаға деген құрметті ұлғайтады. Жалпы бесікке салудың өзінде үлкен мән бар. Бала таза болсын деп оған шүмек пен түбек салады. Баланың сымбаты бойы түзу болсын деп бау тартпаны тартады. Ұйқысы тыныш болсын деп бір елдерде 7, бір аймақтарда 9 сыртқы тон, ішік шапандар жауып жатады, яғни түн ұйқысы қалың болсын деп. Әрбір қазақтың шаңырағында дүниеге сәби келгенде жасалатын дәстүр заманға сай түрленіп өзгеріп келеді. Қазір бесікпен қоса балаға жасау да жасалатын болды. Дегенмен дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дегендей, бағзыдан жеткен салтымыздың жақсы тұстарын жадымызға тоқығанға не жетсін. Гүлфайрус Пірмағанбетова, Айыржан Қайратқызы, Сырым Өтегенов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.